Ассаламу алейкум қазақтар. Екінші бөлім. Біреулер Астана үлкен кептелістер бар екенін айтады. Сондықтан Астанаға көшуді тоқтату керек. Олардың айтуынша. Алматыда Астанаға қарағанда адамдар саны 3-5 есе көп және кептелістер одан көп болады. Бірақ Алматыға көшуді ешкім тоқтатпайды. Мен ойымша, Қазақстанға көшіп бара жатқан көліктері бар көршілер санын азайту керек. Сонда кептелістер азаяды. Астанада қоғамдық көлік түрін дамыту қажет. ЛРТ, троллейбустар, автобустар, метро құрылысын бастау қажет. Айтпақшы, бай мемлекетте, Европада кептелістер жоқ, кептелістер аз екен. Барлық адамдар, азаматтар автобусқа, пойызбен жүреді. Бұрыннан бері солай. Сондықтан кептелістер аз екен. Егер қоғамдық көлік арзан әрі сенімде болса, онда адамдар қоғамдық көлікке көшеді. Ал қаладағы жолдар түсіріледі, кептелістер болмайды. 1997 жылы Астанаға көшіп келгендер қазір қалада жылынып, қарлы боран, жел аз болғанын айтады. Өйткені қала кеңейіп барады. Бұл үйлер жылытылып, айналадағы атмосфера жылытылады. Астананың айналасында ағаштар отырғызылады. Бұл да желді тоқтатады. Мына кеңірек болады қала. Ол кеңірек болады, ұзын ғимарат салынады. Сол себептен жел тоқтатады олар. Нұрсұлтан Назарбаевта экспоны өткізгені үшін қанша рет қашқындыққа ұшырады. Экспо аймағының құрылысы үшін, ол өзі үшін тұрғызып жатқандай мане? Мынандай ғимарат үйлері экспоның аумағында бәрі салып, қалтанды салып қашып кетті мане? Жоқ, ол бәрі халыққа қалды. Экспо көрмесі Астана қаласының басты көрікті жері болып табылады қазір. Мен ойымша, Астанада америкалық Disneyland және басқа да маңызды көрікті жерлерді салу қажет. Астана біздің қазақ халқының мақтанышы. Елордамыз Астана гүлдеп, кеңесін, ұлы қазақ даласында кеңістігі мол. Назарыңызға рахмет, сау болыңыз.